Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы болат арматуралардың қасиеттері. Мұнда қарастырылатын сұрақтар: бірінші, арматуралардың механикалық қасиеттері; екінші, әртүрлі конструкцияларды қолданатын арматуралар жөніндегі техника-экономикалық нұсқаулар; үшінші, арматурла дәнекерленген және сымнан жасалған бұйымдар. Беріктік. Болат арматуралы шартты түрде жұмсақ және қатты түрде екі түрге бөлуге болады. Аз көміртекті СТ-3 маркасындағы болаттарының созылу диаграммасында аққыштық алаңы бар, және соған сәйкес ағымдылықтың сигма У кернеуінің физикалық шегі табылады, және олардағы деформация салмақтың айтарлықты артуынсыз дамитын кернеу. Конструкциялар шамадан артық деформацияларды болдырмау үшін ыстықта електенген арматураларды конструкциялар үшін сигма Y-тен кіші болғанда кернеулеріне дейін пайдалануы мүмкін. Осы жағдай орындалғанда. Сонымен жұмсақ болаттар үшін беріктің негізгі сипаттамасы сигма сашитерхан игр индексіндегілер ағымдылықтың физикалық шегі болып табылады. Бұл суретте аз көміртекті болаттардың созылу диаграммасы көрсетілген. Термиялық қатайтылған болат біртіндеп жұмыстың пластикалық сатысына өтеді, және олардың созылу диаграммасында аққыштық алаң болмайды. Мұндай болаттар үшін қалдық деформациялар 0,2%-ке тең болған. Шарт серпімдік шегінде кернеу сигма 0,2 және қалдық деформациялар 0,02%-ке тең болған шартты ақшық шегі белгіленеді. Бұл суретте термиялық қатайтылған болаттардың созылу диаграммасы көрсетілген. Бұл суретте қатты болаттар үшін беріктіктің негізгі сипаттамасы уақытша кедергі сигма Удимс үлгінің үзілуіне дейінгі кернеу болып табылады. Болаттың икемділігі, арматурлық болаттың икемділігі, оның ұзындығы L болып белгіленген болат стержінен 5 диаметріне немесе 100 мм-ге тең болған үлгілерді сынаған кездегі салыстырмалы ұзартумен сипатталады. Болат арматурларының дәнекерленуі. Бұл қасиет дәнекерлеу кезінде жақсы нәтижелер бере бастады. Ол тігістер мен іргелес аудандарда жарықтар мен басқа да металл ахауларын болмауымен сипатталады. Бұл дәнекерленген арматуралық бұйымдарды, арматураның буындарын салынатын бөлшектерді дәнекерлеу кезінде маңызды болып табылады. Болаттардың дәнекерлену олардың химиялық құрамына, физика-механик қасиеттеріне және дәнекерлеу алдында термиялық өңдеуге байланысты болып келеді. Көміртек дәнекерлеу сапасына өте теріс әсер етеді. Сусынғыштық. Бұл болаттың 30 градустан төмен теріс температурада салмақ астындағы сынғыштығының жоғарылауы болып табылады. Бұл тенденцияға жартылайтын және ашық пештер мен конвертерлік болаттан жасалған ыстықта электенілген арматурлар ие болып келеді. Бұл суретте суық сынғыш болаттардың созылу диаграммасы көрсетілген. Болаттарда релаксация. Бұл тұрақты элемент ұзындығы мен арматурада кернеудің төмендеуін немесе деформацияның жоқтығын білдіреді. Бұл жағдай арматураны созудың алғаш сағаттарында өте қарқынды болып келеді. Жоғары легірленген және термиялық қатайтылған немесе созылған арматурлар айтарлықтай релаксацияға ие болып келеді. Ыстықта электеленген жұмсақ және легірленген болаттардың релаксациясы айтарлықтай болып келмейді. Төзімділік. Қайталанатын салмақтар әсерінен арматураның шаршаңқы қирауы пайда болуы мүмкін. Яғни бұл созылу кедергісі кезінде беріктіктің әлсіздігі немесе бір қысқа мерзімде салмақтар кезіндегі беріктіктің шегі болып табылады. Шаршаңқы қирау кенеттен пайда болады және ол нәзік түрлі болып аққыштықтың алаңын құрмай жүреді. Арматуралық штанганың сынуында мойындық шегі қалыптаспайды. Арматураның сортаменті дегеніміз, бұлар қазіргі замандағы металлург өнеркәсіп өндірісінің шығаратын арматура стержендері түрлі өлшемде және әртүрлі болып келетіндігін көрсететін нұсқаушы материал болып табылады. Бұл суретте арматуралық болаттардың сыныптары көрсетілген. Бұл жерде мысалы А240, А1 стержен тегіс арматура түрлері, мысалы тегіс дейміз, гладкий. Екінші А300 қайталанушы профильдік стержінді арматура, рифленген сырты бұдыр-бұдыр арматура ғой. Бұл жерде астана бұл темірбетон конструкцияларына плиталар үшін қолданылады, плита арқалықтар үшін. Мына А400
қайталанушы профильдік стержінді арматура, бұл да жаңа рифлин арматура сыртындағы. А500, А540, А600, А800, А1000, А1200, А1500 қайталанушы профильдік стержінді арматураларының суреттері көрсетілген бұл жерде. Бұл арматура болаттарының сыныптары. Бұл 500 суықта деформацияланған таңбалы сым темірден жасалған болаттар. БР 1200, 1300, 1400, 1500 суықта деформацияланған таңбалы сым темірден жасалған болаттардың түрлері. Арматуралық болаттардың сыныптары, арматуралық арқандар. Арматуралық арқандар бұл тегіс суық 7 жалпақ деформацияланған сым темірден өрілген темір арқандар. 1400 маркасындағы 1500 1500 белінген тегіс суық 7 тегіс арматураның сым темірден өрілген темір арқандар, 1500 деген 19 тегіс суық деформацияланған сым темірден өрілген темір арқандар. Бұлар стержендерінің санын айтып тұрды, 7-19 дегеніміз. Әртүрлі конструкцияларда қолданылатын арматуралар жөніндегі техник-экономикалық нұсқаулар. Кәдімгі конструкциялар жұмысшы бойлық арматуралар ретінде А400, А300, А500 сыныптарындағы арматураны, көлденең арматура ретінде А400, А500, А240 сыныптарындағы арматураны құрастыру, тарату үшін А240-500 сыныптарындағы арматураны пайдалану керек. Алдын ала кернеулі конструкциялар үшін беріктігі жоғары арматура қолданылады. Яғни А540, А600, А1500 сынымындағы стерлинг маркалары, VR1200, VR1500 сынымындағы сым маркалары, К1400, К1500 маркасында арқандар қолданылады. Темірбетон конструкцияның жобалау кезінде арматураның сортаменті қабылданады. Арматуралы дәнекерлеген және сымнан жасалған бұйымдар. Арматуралық бұйымдарды біріктіру үшін дәнекерлер арқылы және сым темірлерді тоқу әдісімен іске асырылады. Арматураның еңбек сыйымдылығын төмендету үшін дәнекерленген арматуралық бұйымдар, торлар мен каркастар қолданылады. Дәнекерленген жоқтаулар тегіс және кеңістікте етіп жасалады. Олар сызықтық элементтерді, арқалықтар, ригелдер, бағандар және бағандарды күшейту үшін қолданылады. Арматуралық торлар үшін мемлекеттік стандарт дейді ғой, 23-270-212 бойынша жұмыстар жүргізіледі. Осы мемлекеттік стандартқа сәйкес торлар төмендегілерге бөлінеді. Істердің диаметрі бойынша, яғни бір бағыттағы диаметр 12 мм немесе одан көп болған, олар ауыр стерженьдер деп аталады. Екінші жеңіл бойлық және көлденең стерженьдердің диаметрі 3-10 мм болған кезде, және жұмыс арматураңыз орналасқан жеріне сәйкес олардың бір бағытта және басқа бағытта таратушы арматурам және екі бағытта жұмыс жасауына байланысты арматуралық стерженьдерді айтамыз. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі сабаққа дейін сау болыңыздар.